Жалғастырамыз. Соңғы мәліметке сүйенсек, дипломмен ауылға бағдарламасымен Созақ ауданда 120 жас маман жұмысқа орналасқан. Оның ішінде денсаулық сақтау саласы бойынша 65-і тұрақты орнын тапты. Білім беру ісін икемдеуге 51 жас бел буды. Спортты саламатты Қазақстанның салауатты жас ұрпағына үйретемін деп үшеуі мақсат қойды. Әлеуметтік саланы әлдендіруге бір маман бекінген. Бағдарлама шарапаты жайлы келесі бейнесюжетте. Айгерім Көлшікбаева өмірдегі маңызды сәт. Дипломын қолға алып, ауылдағы білім сапасын көтеруге бел буды. Мамандығы бойынша қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімі болып жұмысқа орналасты. Елбасының жастарға деген шынайы қамқорлығының арқасында биік белестерді бағындыруға құштармын, дейді жас маман. 5 жылдық еңбек өтілім бар. 5 жылда осы қызметте істеп жатырмын. Балаларды оқытып, тәрбиелеу басты мақсатым, саналы ұрпақ тәрбиелеу. Елбасыма шексіз алғысымды білдіремін. Осындай бағдарламаларды жастарға қолдау көрсетіп, түрлі бағдарламалар жасап жатыр. Басқа жастарға да айтатыным, дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша өзіміздің туған жерімізге келіп қызмет атқарсын дегім келеді. Қазіргі таңда аудандық емханада медицина мамандарына деген тапшылық жоқ. Емхана жыл өткен сайын жас мамандармен толығып, емдеу ісі жанданып келеді. Дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша жас дәрігерлер ауыл тұрғындарының игілігіне сүбелі еңбек етуде. Солардың бірі Гүлжауһар Төлесбаева, балалар дәрігері. Ауданға келіп, тек жұмыс таппады, өмірлік серігін де жолықтырды. Басына баспаналы болды. Әрбір мен алдыма келген ауру науқасты қарай отырып, олардың жаңағы жазылып емделіп кетуіне ықпалымды тигіземін. Оларға жаңағы көмегім тигеніме мен өте ризамын. Әрбір келген балаға мен өзімнің жаңағы ықыласымды білдіремін. Осы мамандықты таңдағаныма өзім ризамын. Жергілікті билік ауылға келген әр маманның әлеуметтік жағдайын көтеруге барынша қолдау білдіруде. Өздеріне деген қамқорлықты сезінген жастар еңбектерін еселеп, одан әрі тәжірибелерін арттыруға ниетті. Созақ ауданынан Дидар Өмірзахова, Ажар Момбек, Шазира Лекерова, оңтүстік ақпарат.